Қорқыт бабамызды қобыз өнерінің атасы десек, Ықылас Түкенұлы сол сара жолды жалғастырушы ғана емес, қобыз бен күйдің бүгінгі ұрпаққа жетуіне тікелей атсалысқан ұлы тұлғалардың бірі деп айтуға болады. Дәулескер күйші, дүлдүл өнер иесі Ықылас Түкенұлы өзінің әуен сазымен түрлі тақырыптағы шығармаларына тарихи оқиғаларды арқау ету арқылы қазақ мәдениетіне өлшеусіз үлес қосып, мол мұра қалдырды. Ықылас Түкенұлындай ұлы тұлғаның тойы, қандай да бір юбилейі бұл үлкен мемлекеттік деңгейде. Керек десеңіз, түркі жұртының деңгейінде аталып өтсе артық болмайды. Бұл сондай ұлы тұлға. Мынау енді қобыздың айтатын дүниесі, қобыздың айтатын тарихы бар өзі. Егер сол қобыз болмаса, сол тарих айтылмай қалушы еді. Ал сол қобызды, сол тарихты, соны сөйлетіп бүгінгі ұрпақтың қолына табыстап кеткен кім? Ол Ықылас Түкенұлы еді. Ықылас Түкенұлының атадан балаға мирас болып бізге жеткен Қорқыт, Шыңырау, Ықылас, Ерден, Аққу, Жезгиік, Қамбар батыр, Қазан секілді 20-дан астам күйлері бар. Тәттімбет, Сары, Тоқа, Дайрабай, Қыздарбек, Итаяқ, Әбди сияқты әйгілі күйшілердің қалың шоғыры қалыптасқан Қазақ даласында күй өнері ерекше мәнге ие болғаны белгілі. Бағзыдан жеткен теріс бұрау күйлердің ұшталып, өрісін кеңейткен тұсы да дәл осы кезең. Бұндай тұлғалар бізде көп емес. Жаңағы бір жағынан тізіп атқанымызбен әйтеуір қолдың бармағымен санап ататын кісілер, айтатын кісілер. Сондықтан мен ойлаймын, бұл кісілерге жылда тойласа да жарасымды бұндай мейрам. Сондықтан жасты, ең негізгі мақсат жастарды тәрбиелеу. Сондықтан бұндай кітаптар, бұндай жасалынып жатқан істерді жастарға насихаттап, рухани жастардың былайша кездегі өресін көтеру, олардың рухани байыту бізге қажетті шаруа. Ұлы даланың ұлы тұлғаларының бірі ұлықталған кеште қоғам және мәдениет қайраткерлері мен өнер танушы ғалымдар бой көрсетті. Сондай ақ Ықылас Түкенұлының ұрпақтары да қатысып, өз өнерлерін ортаға салды. Ықылас атамыз қазақ музыка тарихында қобыз өнерінің классигі, е? Ал Ықылас атамызды оның төрт атасы қобызшы болған. Әкесі де, атасы да. Ал мен сол Ықылас атаның төртінші ұрпағымын кейін. Сонда мынау тоғыз ұрпақ қобыз ұстап жүрміз. Біздің неміз, өзіміздің осы өмірдегі миссиямыз осы қобыз өнерді әлемге насихаттау. Осы бүгінгі шара Ұлттық академиялық кітапханада Астананың төрінде өтуі өте орынды. Қыл қобызға тіл бітіріп, ұлттың жоғын жоқтап, мұңын мұңдата білген қазақтың дарынды ұлдарының бірі күйші композитор Ықылас Түкенұлының шығармалары мәңгілік елдің өнер әлемінде мәңгі жасай бермек.